Қайырлы таң, Қазақстан! Қайырлы таң, Қазақ елі! Жетінші арнаның таңғы эфирінде позитивтің отаны күн бастар бағдарламасы. Мөлдір, ал айт, мерекені қалай өткіздің, не істедің? Білесің бе? Кеше мен не істедім? Ох, қандай керемет болды! Мөлдір, сен ғана емес, бүкіл Қазақстан тойлады ғой. Қалай тойладың, айтсыз? Қарам не бұлай, бір шайнек шайды, құлпынайдың тосабын, джемді, өзім төсектің жанына қо қойып, көрпемді бұлай жамылып ап, қызықты бір сериал көрдім ғой. Болды ма? Жоқ, сосын ауылдан апам науат жіберді. Ах, шайға қосқанда, Гауһар тастай ғой. Сен өзі қандай мереке болған білесің бе кеше? Әрине, тәуелсіздік күні. Енді сонда тәуелсіздік күнін осылай өткізу бір түрлі емес пе? Жоға, тәуелсіздік мерекесінде үйде тәуелсіз болып отырдым бұлай. Жәнейді, құрметті көрермендер, мерекелеріміз берекелі болсын. Ал біз... Біз қазір күнбастарды бастаймыз. Сен қалай үйде отырдың ба? Бүгін көретіндеріңіз, өмірдің бір ғажабы черлидинг. Жұлдыздардың сүйіктісі селфи. Ұйқылы ояу астаналықтарға сұрақ қойдық. Нәтижесі таңғы сауал айдарында. Шай ішкіші бай. Ал жарайды шақ. Маған сонша мала көзбен қарадың. Шай іштің мерекеде отырдың деп үйде. Ал өзің не істедің? Қалай шай ішуге болады мереке күні? Мен нағыз патриот ретінде мөлдір тыңдап ал келесі рет солай тойлайсың. Достарыммен далаға шығып, кәдімгі Қазақстанның азаматы ретінде серуендедім, тойладым. Сендер барлық мерекеде сөйтіп далаға шығып қыдырасыңдар. Одан да Қазақстанға деген сүйіспеншіліктерін неге білдірмейсіңдер? Білдірдік, кім айтты білдірмедік деп. Мына жерде бір ана ойыншықтар жатады ғой шыршаның. А, міне. Міне, мынандай заттарды алдық, помпондарды. Аха. Черлидер болдыңдар ма не? Иә, Қазақстанға демеу көрсетіп, жангер болдық. Сенбейсің ба? Көрсетейін ба? Расымен де черлидер болдыңдар ма? Мен саған көрсетейін. Міне қара, былай жасайсың. Аха. Орталық алаңға шығасың да бүйтесің. Қазақстаным жасасын! Берекелі еліміз! Аман болсын жеріміз! Дейсің. Черлидинг осындай болады деп ойлайсың ба, шақ? Айғаным солай айтты маған. Айғаным көрермендерімізге басқаша айтты. Берекелі... Олай емес ба? Жоқ, жоқ, олай емес, шақ. Қайырлы таң, спортсүйер қауым. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Бүгінгі хабарға міне маған осындай шаш үлгісі жасалды. Қалай екен? Әрине бұл таңғы қалжың болатын. Ендеше, құрметті көрермендер, спорттың нағыз жанкүйерлерімен бірге үйренейік. Черлидинг жеке әрі дербес спорт түрі 20-шы ғасырдың ортасынан бастап қарқынды дамып келеді. Және черлидерлердің басты мақсаты спорттық команданың рухын көтеріп, жеңіске ұмтылуға көмектесу. Черлидер шал негізінде олар спортқа өте жақын болу керек, олар жақсы билеу керек, олар музыканды естіп білу керек, олардың растяжкасы өте жақсы болу керек, олар шпагатқа отыру керек, шпагат, сальто, мостик, колесо, сонда нәрселер жасау білу керек. Киім ерекшелігі негізінде черлидерлер өздерінің юбка мен футболкаларын киеді, және қолдарына помпон ұстайды. Помпондардың екі түрі болады. Мысалы, мынандай қол былай ұсталынатын помпондар, және гантелі сияқты былай қол ішіне ұсталынады да осылай ұсталынатын помпондар болады. Черлидерлер бірнеше элемент жасау керек. Оның ең біріншісі ол шпагат. Отыр көресіз бе? Растяжкасыз біз өзіміздің элементтарымызды жасай алмаймыз. Содан біз аяғымызды созу керек, содан кейін ғана жасай аламыз. Ал бастайық бізбен бірге. Осылай мышцалар созылатын сезіп тұрасыз, е? Сол кезде осылай ыңғай істейтін болсаңыз, шпагатқа отырып үйрене аласыз. Поддержкалар бар. Сіз қазір мүмкін көре аласыз. Виманас. Бірақ та бір айтарым, осында нәрсені үйде қайталап көрмеңіздер. Өйткені оны жабдықталған залдарды істеу керек, және тренер болу керек.
қауіпсіздікті қамтамасыз етеміз. Сізді алдыңыздан және артыңыздан ұстап тұрамыз. Сол кезде сіз құламайсыз. Қорықпаңыз. Аяғыңыз алдымен көтересіз, мына жерге қоясыз. Аха. Енді екінші аяғыңызды. Қорықпаңыз. Асықпау керек, иә, әрине. Енді басын ұстайсыз. Дұрыс. Енді бір аяғыңызды көтеріңіз, мына аяғыңызды көтеріңіз. Жоқ, басын ұстаңыз, басын ұстаңыз. Басын ұстаңыз, сізге жеңілірек болады. Дұрыс, енді тұрыңыз. Басын ұстаңыз, дұрыс. Енді тұрыңыз, қорықпаңыз. Черлидингте негізгі құрал, ол мына помпондар деп аталады. Ол өте жеңіл, және билеген кезде оны осылай үнемі қимылдатып тұру керек. Киімнің түсімен де бірдей болуы қажет. Мысалы, помпонның түсіне қарап, қай команданың жанкүйер екенін білуге болады. Мысалы, алақай, алға. Спорттың жанкүйерлерімен әрдайым көңілді, әрі өмір ғажап. Солай ма, қыздар? Қайырлы таң, достар, сізден бірге күн бастар. Жалқаулықты тастайық, таңды бізбен бастайық. Қызықты дерек, 2007 жылы 17 желтоқсанда Жапонияда жол полиция қызметкерлері бір көлікті тоқтатса, оның жүргізушісінің жасы қаншада деп ойлайсың? 70-те? Жоқ. 80-те? 90. 100-де мөлді. 100-де мөлді? Енді ол Жапония ғой. Ең қызығана полиция қызметкерлері... Тоқта, шақ. Жапонияда болса, онда жапонша көрсету керек. Ой, сенің қағидаларыңды бітпейді. Жарайды, сен полиция қызметкері бол, мен атау болам. Атау! Атау! Жасыңыз 100-де болып, неге рульда отырсыз? Айғайламаш бұл, немен айғайлайсыз? Естімейсіз ғой енді мен. Естейін бәрін, мен жапондық қариямын ғой. Мен рульге отырсам, жас сезінем өзімді. Қарындас келі отыр, апарып ұстайын. Қайда? Қалай қайда? Токиоға бірге барайық та? Әкел, сенде әдемі қызбен селфи етсекші. Әй, айын алайын, селфилетейкші екеміз. Көрін ба? Жапондық 100 жасар қарияларды селфи жасайды. Біздің жұлдыздар да олардан қалар емес. Әй, мен жібересің бі, кеті бірейім. Күнін күлімдеп, күн бастармен бастайтын көрермен. Қайырлы таң, жұлдыз бен селфи айдарының бүгінгі кейіпкері танымал балет бишісі Бақтияр Адамжан. Дәл қазір ол немен айналысып жатыр екен? Бірге тамашалайық. Күн, Бақтияр. Сәлеметсіздер ме? Сіңізге сәттілік. Рахмет. Жалпы әдетте күніңізді де бастайсыз? Біз театрға келіп жұмысымыз өзіміз жаттығудан басталады. Мен өзім сағат 8-де тұрам. 8-де тұрып, асықпай 9-дан үйден шығам. Онда осында бізде жаттығулар басталады. Жалпы балет бишісі күніне қанша сағат осындай жаттығулармен айналысады? Жалпы қанша сағат дайындыққа кетеді? Кейде күн кетіп қалады бүткіл. Кейде бір-екі сағатқа созылады. Дайындықтар болса, түстен кейін кешке дейін болады. Немесе кештен сағат 9-ға дейін болады. Оркестрлік, сахналық репетициялар болса. Неше жасыңыздан бастап осы балет өнеріне келдіңіз? Балет өнеріне 10 жасымдан келдім, бірақ оны 14 жасымдан түсіне бастадым ғой деймін. Солай айтсам, раста болады. Себебі келе салғанда өзім Би-би деді, енді келіп, мынандай сынақтарға тұрғызып қояды. Ақ майка киіп, ақ нәскемен тұрдық түсінбей. Содан соң кішкене ескіргеннен кейін бастап, балеттің қырсырын біле бастаған соң, өзіміздің бір жан дүниеміз тартыла бастады. Содан бастап, балетке нағыз қадам жасадым десем, 14 жасым ғой. Бірақ келген кезім 10 жасым. 10 жасыңызда келдім деп тұрсыз, жалпы ата-анаңыздың жетектеуімен келдіңіз бе, жоқ әлде еркіңізбен осы балет билегін келеді деп кішкентай кезіңіз? Негізі мен өзім балетке дейін 4 жыл күреспен айналысқам. Бізде әкем телевизордан бұрын осылай теледидардан көрсетіп жатты, училищені жарнамалап жатты. Осылай-осылай балаларыңызды алып келіңіздер, көреміз, ыңғайы келсе балет өнеріне аламыз, болашағы зор болады деген сияқты. Жарнамалар жүргеннен кейін менің ата-аналарым алып келді. Содан
орташа балдармен өттік. Содан бері балет өнерінде жүрміз. Әкем алып келді. Бүгінде қандай партияларды орындап жүрсіз? Бүгін ең маңызды мен үшін Спартак балетіндегі Спартак ролін, содан соң Шелкунчиктегі Ханзаданың ролін, Бақшысарай су бұрқағындағы Нұралінің орнын, Рамо и Джульетта Бенволя, Лебединое озеродағы Сайх Мазақтың ролдерін, қазіргі таңда Астана опера театрына жүріп жатқан спектакльдерінің 90%-ында мен қатысам десем өтірік болмас. Әлемдік аренада қандай театрларда өнер көрсеткіңіз келер еді? Ойыңызда бар ма? Әрине, ойымда бар. Ол біріншіден менің арманым әрине орындалды Спартак балетін билеумен. Бірақ та тағы да астарлы жағы дейді ғой. Астың жағында ол сол Спартакты мен Москвадағы үлкен театрда, Большой театрында билесем ба деген өзімнің бір арманым бар. Енді болашақта алла жазса орындалатын шығар. Күн ерте басталса, ол сәтті болады. Әрқашанда ұйқыларыңыз қанып жүрсін. Күнді күлкімен бастаңыздар. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі баршамызға ортақ мереке. Ортақ той деп айтуға болады. Осы мерекелік күндерде әрбір қазақстандықтың дастарханы жайнап тұрары сөзсіз. Үйлену тойларын жасап жатқандар да аз емес. Үйленгендер бақытты болсын дейміз. Тойларыңыз тойға ұласын. Тойларыңызға той лайықтың жігіт қыздары келе берсін. My name is Dami. Бірлік болсын әлемде, бірлік болсын елімізде. Аман бол халқым, халқым менің. Бірлік болсын әлемде, бірлік болсын елімізде. Аман бол халқым, халқым. Қазақстанның 80 тойына дақтап дәм татқандар. Той лайық. Сенбі сайын 7-шіде. Сен барда жаным, бақыттымын мен.
Тәуелсіздік демекші Мөлдір, сенің ойынша жетінші арнадағы жүргізушілердің ішінен ең сондай брутал, тәуелсіз деп кімді айтар едің? Жоқ, ол емес. Мынау да емес. О, менің ойымша ол Азиз Бешеналиев. Азиз? Я, нағыз ер жігіт. Тәуелсіздіктің бейнесі. Ал менші? Шақ, сен де нағыз ер жігітсің, сен де тәуелсіздіктің бейнесісің, бірақ сен бала секілдісің. Ұйықтасан, көрпені былай жауып қою керек, тамақ ішсең салфетканы бер, былай аузыңды... Болды, Мөлдір, түсіндім. Қойш. Енді рас қой, ал Азиз болса, Страстюпілті жобасында сондай қиындықтарды көрді. Көрсең ғой сол жобаны. Азиз. Ничто так не заводит, как жаркая склока. Это чё? Да, это верх интеллигентности, да? И парочка фирменных специй. Я вас все больше и больше боюсь, девушка. Вместо соли – слезы соперниц. Свой плач. Вместо меда – смачный поцелуй. Смотри, если не выберешь, я тебя найду сама. Страсти у плиты. Долгожданный новый сезон. В субботу на седьмом. Ажарың ашық екен атқан таңдай, нұрлы екен ек ай көзің жаққан шамдай. Анаңнан сіздай тапқан айналайын, күлім көз оймаға өз жазық маңдай. Деп, ән айтсаң шыркіне? Шақ, маған жырлау отырсың ба? Мөлдір, ренжіме, бірақ менің ойымша бұл өлең жолдары, ән жолдары біздің бүгінгі қонағымызға көбірек келетін сияқты. Бүгін қонағымыз кім екен білесің ғой? Я, әрине, Гүлмира Сарина. Гүлмира Сарина. Ендеше қонағымызды ортаға шақырайық. Гүлмира апай, қош келдіңіз. Көптен бері күтіп жүредік сізге. Көп рахмет келгеніңізге. Төрлетіңіз, отырыңыз. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің құтты қонақ айдарының кейіпкері, керемет жезтаңдай әнші Гүлмира Сарина. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдім. Көңіл күйіңіз қалай, Гүлмира? Өте жақсы. Рахмет, алдымен студиямызға келіп, таңғы ұйқыңызды қиып, бізбен сұхбаттасуға келіп отырғаныңыз үшін жалпы күніңіз қалай басталды? Күнім енді кешелер сіздер шақырғаннан кейін осы күнбастар бағдарламасына асығып, ерте оянып, жаңа қызым сабаққа шығарып салып, сіздермен жүздесуге асығып келдім. Гүлмира ханым, енді біз күнбастар бағдарламасында айта-айта, алтайды, жамалапай қартайды деп, сізге жиі қойылатын сұрақтарды қоймай қойсақ. Мысалы, дәстүрлі әніне неге эстрадаға көштіңіз, не үшін болып жатыр ол дүниенің бәрі дегенді бүйтіп сырып қойып, жалпы сіз менің ойымша бүгінгі таңда өзінің ресми интернет парақшасы бар, ресми интернет сайты бар, жалғыз дәстүрлі әншісіз. Бұл осы сайтты жасау идеясы қайдан келді? Бұл енді қазір енді әлеуметтік желі дамыған заман. Кейбір жандар бұны қарсы пікірге келтіріп жатады. Егер сіз дұрыс пайдалана білсеңіз, бұл өте үлкен қазіргі уақытта пайдалы дүние. Иә. Мысалы енді әніңізді халыққа жеткізу үшін не істеуіңіз керек? Репертуарыңызда бірнеше ән бар. Бір шыққан жаңа концертте бір ән ғана айтуыңыз мүмкін. Болмаса, өзіңіз жеке концертіңізде бір 20-25 ән ғана айтуыңыз мүмкін. Ал сізді жалпы халық тану үшін мен өзім ойладым, мына бір жеке өзімнің сайтымды ашайын, парақшамды ашайын. Бір сұхбатыңызда, сіздің репертуарыңызда мыңнан аса ән бар екен естіп қалдым. Сол рас па? Егер отырып санайтындай болсақ, ол енді рас, одан асып кету. Оның бәрін егер мен студияға жаза беретіндей болсам, құлаққа тыңдатып, міне, сенбесеңіз, міне деп айтатындай болушы еді. Бірақ өзімнің жаңағы үйдегі жазған дүниелеріме қарап, жұмыс жасаған дүниелеріме қарап, мен есептесем,
қалыған өзі онсыз да маңаңнен асады ғой біздің қалыған дегеніңіз. Жалпы мен осы уақытқа дейін жұмыс жасаған қаншама сазгерлер бар, қаншама ақындарымыздың сөзіне жазылған әндер бар. Енді кейіннен өзімізден де ән шығып кетті. Оның бәрін егер жіп кетсетіндей болса, саны сол. Мыңға жетеді дейсіз ғой. Өкінішке қарай эфирлік уақытымыз шектеулі. Қазір сізден біздің көрермендерге деген таңғы тілек болса, содан кейін енді біздің дәстүр бойынша қонақ келген қонақтарымызды қонақ кәдесі жібермейміз, қонақ кәдеге кезек берейік. Алдымен таңғы тілек. Ал енді құрметті отандастар, жалпы Қазақстан еліндегі өмір сүріп атқан жалпы халыққа тілерім, әрбір атқан ақ таңдарыңыз нұрлы болсын. Армысың ақтан жарық күн деген келеді. Көп рахмет, Гүлнұр апай, сізге де шығармашылық шабыт тілейміз әрине. Ал енді қонақ кәдеге кезек берсек, қандай ән дайындап келесіз? Енді мынау таң бағдарламасы болғаннан кейін, күн басталайын деп отырғаннан кейін, жаңа айттым ғой, армысың ақтан жарық күн деп тұрғаннан кейін, менің репертуарымда бір жақсы ән бар еді. Мұрат Тастағановтың сөзіне жазылған ақын Оралхан Көшеровтың әні «Қайырлы таңды» орындап берейін. Ендеше ән тыңдайық. Тоқсан күйін даладайын талпынамын көруге таң шапағын талпынған анасына баладайын күнім бірін сыйлайды айым бірін қуан туға баршаны дайын тұра Саумал самал тербетеді Тербейді сезімімді селдетеді Тамыры тірішіліктің бүлкілдеген Таңына туған жердің не жетеді Көрермен күн бастар ұжымының бүгінге дайындаған қызығы осы. Бізді дүйсенбі мен жұма аралығында 7-ші арнада таңғы 7:30-да және 8:30-да іздеңіздер. Таңдарыңыз күн бастармен басталсын. Сау болыңыздар. Құшағыңдаш жасай бер жарық дүние қайырлы таң жамағат қайыр Келесіде көретіндеріңіз. Волейбол нағыз бақытты адамдардың ойыны дейді тілшіміз Айғаным. Қыста неге қар жауатынын бүлдіршіндерден сұрап көрейік. Біздің дастарханымыз сіз үшін әрдайым ашық. Асхат Тарғын аналарымыздың ең үздік жеті сөзін талқылап береді. Топ жет айдары. Күн бастар. Бізден басқа күніңізді кім бастар?